여러분, 안녕하세요. 안녕하세요. сәлеметсіздер ме? Менің каналыма қош келдіңіз. Менің атым Айғаным, корей тілінің мұғалімі, корей тілін үйретемін. Бұл каналда біз корей тілін үйренеміз. Алдыңғы тақырыптарда, алдыңғы сабақтарда біз корей тілінің алфавиті хангыл, яғни дауыссыз дыбыстар, яғни жаым, маумға олардың оқылуын және жазылу принциптерін үйрендік, және қосарлы саңжағым, қосарлы дауыссыз дыбыстарды оқылуын үйрендік. Бүгін өте маңызды тақырып патчим. Патчимді үйренеміз. Олай болса, қазір бастайық. Патчим дегеніміз не? Патчим бұл жабық соңғы буын, яғни жабық буын. Жабық буын, яғни жабық буындағы соңғы дыбыс, соңғы әріп. Бізде кириллицада және латиницада қалай? Ағылшын болсын, орыс тілі болсын, олар бір жолда жазылады, бір жолда кезек-кезегімен жазылады. Қандай, мысалы, жабық дыбыс болса да, бір жолда жазылады. Бірақ корей тілінде және Қытай тілдерінде болсын, бізде жабық дыбыс, яғни үшінші, мысалы, соңғы дыбыс, соңғы әріп бізде қасында емес, жанында, астында жазылады. Яғни астыңғы дыбыс. Сондықтан біз оны патчим, яғни мысалы екі әріп болса, оларды қолдап тұратын, ұстап тұратын тындай дыбысты біз патчим деп айтамыз. Патчимде барлық бізде әріптер бола бермейді. Оның ішінде бізде көбінесе дауыссыз дыбыстар. Жақсы, бұл дауыссыз дыбыстарды қарайық. К киок, к киік, г саңгиок, ны нейін, т тигіт, т тиет, с сиот, сан сиот, с ж жиет, ч чиет, х хиет, р рил, м миім, б биіп, п пиіп, ың иің. Жақсы. Енді барлық мынау патчимде тұрған жабық буында тұрған, яғни астында тұрған әріптер бәрі бірдей оқыла бермейді. Яғни кішкене өзгеріс бар. Сондықтан жақсы қарайық. Мысалы, г, к, бізде патчимде к болып оқылады. Бәрі бір к, бір дыбыс к дыбысын береді. Ак. Келесі ны, нейін, бізде ан, ман. Яғни ны, кәдімгі ны болып дыбысталады. Келесі, мына дыбыстарды қарайық. Т, с, ж, ч, х. Бұл дыбыстар бізде бәрі патчимде тұрған кезде т болып ұмытпаймыз. Бұл жерде үш түрлі дыбыстар бар, үш түрлі дыбыс, т, тиет, с, сиот, ж, ч, х. Бұл дыбыстардың бәрі, мысалы, қараңыз, ат. Барлығы бір дыбыс т-ны береді. Келесі, р, л. Яғни, л біраз нәзік дыбыстаймыз, яғни, ал, мал. Келесі, м, миім, м болып дыбысталады. Келесі, п. Екеуі бір дыбыс п-ны береді. Ап. Келесі, ың, иің, бізде ың болып оқылады. Біз білеміз, дауысты дыбыстардың алдында тұрған кезде оқылмайды, патчимде ың болып оқылады. Осылай, бүгінгі үйренген тақырыбымыз бұл патчим. Патчимде бұны біз жақсы ескеруіміз керек, есімізде сақтауымыз керек. Өйткені, мысалы, оқылу патчимде, мысалы, дыбыстар келген кезде, қайсы дыбыс, қайсы әріп қалай дыбысталады, оны жақсы білуіміз керек.
Жақсы. Сіздерге үй жұмысын беремін. Үй жұмысы. Мысалы, қарайық. Мысалы, yok, ya, қабырға деп жазу үшін біз қалай жазамыз? Yok жазамыз бір жолда, үшінші сабақ дыбысты біз астына жазамыз. Сонда пек, қабырға. Мысалы, пак, дала, мысалы. Дала деп айту үшін біз П-А дейміз, сондықтан астына Г, Г-ні жазамыз, бірақ К болып оқимыз. Нун, көз деп айту үшін біз нун, ол нун, ны бізде астына кетеді. Сіздерге да үй жұмысы, осындай патчим бар сөздерді жазып көруге, қалай астына жазатынын жазып көріңіздер, және де оқыңыз, оқып көріңіздер, дыбыстап көріңіздер. Соны есіңізде сақтауымыз керек. Бүгінгі сабағымыз осымен бітеді, аяқталады. 오늘은 여기까지고요. 여러분이 감사합니다. 고맙습니다. бәріңізге рахмет. келесі сабақта кездескенше. 다음에 봐요.